2022 жылдың 6 айында мемлекетке 631 миллиард тенге қайтарылды. Олигокопиялар меншігінен құны 6,5 миллиард тенгеден аса 398 мың гектар жер қайтарылды. Бас прокурордың наразылығымен жоғарғы сот бұрын олигокопия субъектілерінің пайдасына шығарылған 17 сот актісін жойды. Бұл 600-ден аса кірме темір жол желісін қайтаруға, жол жүру ақысын төмендетуге, мемлекет мүддесін 21,1 миллиард теңгеге қорғауға мүмкіндік береді, дейді бас прокуратураның халықаралық құқықтық ынтымақтастық қызметінің басшысы Артур Ластаев. Бас прокуратура бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері үшін арнайы баспасөз мәслихатын өткізген еді. Шетелге заңсыз шығарылған қаражат көлемі 200 миллиард доллардың шамасында. Бас прокуратура өкілдері брифинг барысында шетелден қанша актив Қазақстанға қайтарылғанын айтты. Тек осы жылдың 6 айында 631 миллиард теңге қайтарылған. Бұл жоғарыда аталған қаражатқа есептегенде теңізге тамған тамшыдай. Значит, из них 421 миллиард теңге. Оның ішінде 421 миллиард теңгесі қылмыстық істер бойынша келтірілген залалды өтеу түрінде өтелді. 314 миллиард теңгені ақшалай, 107 миллиард теңгесі асыл тастар мен металдар түрінде өтелді. Қалған сома монополизацияландыру жұмыстар барысында өтеледі. Қылмыстық қудалау аясында 631 миллиард теңгенің 400 миллион доллары шетелден қайтарылған. Прокуратура олигополиялар меншігінен құны 6,5 миллиард теңгеден асатын 398 мың гектар жер қайтарылғанын мәлімдеп отыр. Бас прокурордың наразылығымен жоғарғы сот бұрын олигополия субъектілерінің пайдасына шығарылған 17 сот актісін жойды. Бұл 600-ден аса кірме темір жол желісін қайтаруға, жол жүру ақысын төмендетуге, мемлекет мүддесін 21,1 миллиард теңгеге қорғауға мүмкіндік берді, дейді прокурор. Қылмыстық табыстар және активтерді қайтаруға шетелдік әріптестерімізді тартып жатырмыз. Мысалы, қазан айында Кипр мен қырмыскерлерді беру және қылмыстық істер бойынша көмек көрсету туралы шарт жасалды. Жалпы қылмыстық құқықтық салада Қазақстан 34 елмен шарттар бекітті. Олардың ішінде Қытай, АКШ, Үндістан, Бразилия сияқты ірі елдері бар. Сондай ақ тілшілерді қаңтар оқиғасына қатысты деректер қызықтырды. Прокурорлар қаралы қаңтардан соң азаптау деректері бойынша 327 қылмыстық іс қозғалғанын айтады. Оның ішінде 31 қызметкер қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Өздеріңізге мәлім, бұған дейін Алматы облысында ыстық үтікпен азаптау дерегі бойынша 25 адам жәбірленуші, 5 полицей күдікті ретінде танылғаны хабарланған болатын. Жалпы қаңтар трагедиясы бойынша тергеу жалғасуда. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.